Қайырлы күн достар, сіздермен тағы да Гүлмира. Бүгін араға аз уақыт салып каналға қайта оралдым. Уәде еткендей Pinduoduo сайтынан ыдыстарға обзор жасаймын және олардың бағаларын көрсетемін деп шештім. Сонымен достар, дәл қазір біз Pinduoduo сайтында категория бөлімінде тұрмыз. Енді ыдыстардың өзі ас пісіруге арналған ыдыстар, дастарханға қоюға, фрукты салуға деген секілді өздерінің бөлімдерімен бөлініп тұрады. Сонымен, мысалы біз мына ыдысты қарайық. Бұның бағасы суреттің астында 9-9 юан деп тұр қызылмен, яғни ол осы заттың бағасы. Енді оның жанына қарасаңыздар 10 деген сан тұр. Бұл осы затқа бір дүкеннен 10 мың сатылым болғанын білдіртіп тұр. Бұл өте жақсы. Енді астындағы пікірлерге қарасақ. Бұл жерде біз осы затты сатып алушылардың қалдырған пікірлерін көре аламыз. Заттың өзінің суретінен ешқандай айырмасы жоқ екендігін көруімізге болады, және осынша көп сатылым болуы бұл затта біріншіден бағасы арзан болуына байланысты, екіншіден сапасының жақсы екендігін білдіртеді. Сонымен біз өзімізге қажетті суреттерді көріп болдық. Енді бұның бағасына келсек. 9-9 бұл бізде 675 теңге. Достар, жалпы Pinduoduo сайтында біз топтық бағамен алатын болғандықтан баға осыншалықты арзан. Бұл біріншіден. Екіншіден, Қытай сайттар алып платформа болғандықтан бір затты ұзақ уақыт сатып жатпайды. Яғни ол заттың уақыты өткеннен кейін, сәл өзге заттар шыққаннан кейін бұл заттарды бірден жеңілдік бағамен сатып жібереді. Міне бұл екінші құпиясы. Сонымен достар, мысалы мынау ас пісіруге арналған жақсы қазан, яғни күйдірмей пісіретін қазан. Бұның бағасы 18-9 юан екен. Мұнда да 10 мың сатылым болған. Бұл өте жақсы. Астында 4 мың пікір бар, 4 мыңнан аса. Біз бұл жерде адамдардың не жазды және тағысындағы суреттер бойынша да көруімізге болады. Маған суреттермен өте ыңғайлы. Қараңыздар достар. Сатып алған адамдар өте көп суреттерді анық түсірген бізге. Осы жерден біз заттың сапасын жобамен алмай тұрып білуімізге болады. Енді сіздер қазір таң қаласыздар, бұның бағасын қараңыздар. Бұл қазанның бағасы 18-9 екен. Дәл қазір біз оны есептеп көреміз. 18-9 1289 теңгеге біз осындай қазан аламыз. Оның доставкасымен әрі кетсе 4-4,5 мың теңгеге шықса, бәрібір де біз еліміздегі бағаға қарағанда 10 мың, 15 мың теңгені қалтамызда қалады деген сөз. Сонымен достар, егер біз төмен түсетін болсақ, немесе жанына қарай жүретін болсақ, осы заттардың өзін түріне байланысты бізге шығарып бере береді. Бәрінің де бағасы 1000 теңге, 1200 теңге көлемінде болады. Енді достар, бұл бөлімнен шығайық, басқа да ыдыстарды бізге көруімізге болады. Мысалы, осы бөлімге өтсек, қазір сәл күтеміз. Қараңыздар достар, мысалы, осы наборды қараңыздар. Жалпы Pinduoduo сайтында суреттің сапасы жағынан шамалы нашарлау болады Taobao сайтына қарағанда. Бірақ астында өте көп пікірлердің болатыны адамды қуантады. Енді бұл заттың бағасы 19-68 юан екен және 10 мың сатылым болған. Тек бір дүкенде 10 мың сатылым болған осы затқа. 19-68 дегеніміз 19-68 бұл бізде 1342 теңге. 1342 теңгеге біз осы затты аламыз деген сөз. Және алмай тұрып, әрине біз астындағы сатып алған адамдардың қалдырғандарын көреміз. Дәл осы суреттегідей емес оны. Міне достар, өте көп алған адамдар бар және өздерінің анық суретке түсірген, қаласаңыздар видео түрінде де көрулеріңізге болады. Анық түсірген заттың сапасының жақсы екені көрініп тұр. Және әкеліп сатсаңыздар да өтетін сұраныстағы заттардың бірі. Ыдыстар әрқашан сұраныста, оны өздеріңіз білесіздер. Егер ыдысты өздеріңізге алдыртатын болып шешсеңіздер, Қытайдан алдыртатын болсаңыздар, міндетті түрде сыртын оратып, сатушыға міндетті түрде
қатты ескертіп жазыңыздар, себебі сынып келген жағдайда карго сіздерге жауап бермейді. Ал біз бұл ыдысты көрдік. Енді достар, қараңыздар, мысалы осындай наборларға қызығамыз. Бізде бұндай наборлардың, яғни 50-60 предметтен тұратын наборлардың бағасы 80 мың, 65 мың, 75 мың теңге тұрады екен. Мен оны жаңа ғана білдім. Енді Pinduoduo сайтында қанша бұндай наборлар? Ол үшін былай қазір көреміз. Және достар, сіздерге бір айтатын нәрсем, мысалы бізде осы набор тұр, бұл ішінде мысалы 45-тен көп зат кіреді. Енді оның арасынан біз өзімізге осылай таңдап бір кесе аламыз ба, әлде полный 65 штугын аламыз ба, әлде 10 штуктап өзімізге керек-керегін теріп аламыз ба, оны өзіміз білеміз. Соған қарай оның бағасында да өзгерістер болып отырады. Міне достар, мен әртүрлі жылжытқан сайын бағалар өзгеріп жатыр. Яғни 2 юаннан әрі кетсе 4 мың, 5 мың теңгеге дейін өзгеріп жатыр. Бұл енді сайттағы ең бір простой десе болады, сондай түрі. Негізінен өте күшті түрлерінде көруімізге болады. Мысалы, мына затқа 10 мың сатылымы болыпты, бұған да, бұның да араластырып алуымызға болады. Қазір көрейік. 10 кесесі бөлек сатылуға болады екен, немесе тарелкасы мен тағысындағы заттарды бірге алуымызға болады екен. Ал толық наборды бізге көрсеткен ба бұл жерде? Өкінішке орай толық наборды көрсетпепті, неге екенін білмеймін. Алдымнан кездесіп жатса, тағы сіздерге көрсететін боламын, достар. Так, мына наборға қарайықшы. Бір қазан мен и жанында тағы да басқа ас үйге арналған ыдыстар. Бұның бағасын қазір көреміз біз. Толық бұның бағасы 140-96 юан екен. Толық алам десеңіз суреттегі заттарды 140-90. Бұл дегеніміз 9610 теңгеге осы суреттегі толық наборды аласыздар. Или жоқ, олай болмайды десеңіздер, онда араластырып алсаңыздар болады. 2000 теңге, 3000 теңгелік набор жасасаңыздар болады, достар. Енді қараңыздар, достар, суреті бұл жерде ең маңызды нәрсе. Сізден бұрын алып қолданып жатқан адамдардың суреттері және осы затқа жазған нәрселері. Міне дәл суреттегідей өте мықты, қалың екені көрініп тұр. Қараңыздар, достар. Бір адам емес, 2 адам емес, қаншама адам өзінің пікірлерін білдірген бұл жерде. Міне набор түрінде прям үлкен күйінде алған адамдардың суреттерін ашсаңыздар болады. Дастарханда уже тамақ салып, қойып, қолданып жатқан адамдарды көрсеңіздер де болады. Міне бізге сатушы, мысалы қытайлық сатушы осылаймен орап беретін болады. Енді сіз бұл затты 9000 теңгеге алдыңыз, және оның килограммна примерно 15-16 мың теңгедей болады. Бәрібір де сіз 35, 38, 36 мың теңге көлемінде осындай толық наборды аласыз деген сөз. Ал бұндай наборлардың біздің Қазақстандағы бағасы 65-тен жоғары 75-85 мың теңге көлемінде. Яғни сіздің қалтаңызда 20 мың, 30 мың теңге үнемдеп қалатын болады. Осыны түсініңіздер, достар. Жалпы Pinduoduo сайтында ыдыстарға деген таңдау көп. Мысалы, мен жай ғана категория бойынша көріп кетіп жатырмын. Ал сіздер өмірде көрген ыдыстарыңыздың суреті арқылы іздесеңіздер де болады. Тез-тез сайт бізге сол затты тауып береді. Жалпы Қазақстандағы бағаға қарағанда өте арзан. Мысалы, мына жердегі фрукт салатын ыдыстар, бұлардың бағалары штук 400 теңге, 500 теңгеден келетін болады. Ол дегеніміз өте арзан. Ал оны әкеліп бізде 2800 теңгеден көрген болуым керек, сондай көлемде сатады. Достар, менің сіздерге не айтқым келеді? Яғни сіздер елімізден қымбат бағада затты алуды доғарғандарыңыз дұрыс. Яғни әрбіріңіз тікелей Қытайдан, тікелей Турциядан және басқа да елдерден тікелей заттарды алатын заман келді. Телефонмен ақ. Ол ешқандай қиын емес. Қытай тілін білу маңызы жоқ. Сондықтан да сіздерге не керек? Сіздерге білім керек. Сіздерге нақты барлығын біліп алғаннан кейін қорықпай заказ жасай бересіздер. Және бұл сайттардың сізге беретін үлкен мүмкіндігі, сіз осы затқа ақшаны шығармай жатып, сізден бұрын алып пайдаланып қойған адамдардың осылай пікірлерін оқып, суреттерін көріп
анық көзіңізді жеткізіп алған соң тапсырыс бересіздер, яғни сіздер ұтылмайсыздар. Ақша экономдау үшін де, бизнес бастап сату үшін де барлық жағынан сіздер үшін тиімді. Сондықтан мен сіздерге қызықты болу үшін әр апта сайын осылай жаңа бір категорияны таңдап шығарып отыратын боламын. Сіздер де менің еңбегімді бағалап, маған лайк басыңыздар, или өздеріңіздің ұсыныстарыңызды тастаңыздар. Яғни не туралы шығарғанымды қалайсыздар, не көргілеріңіз келеді, сол туралы. Және егер мені күнделікті осындай ақпараттарды бөлісіп отырғанымды қаласаңыздар, менің инста парақшамды төменге тастап кетемін, міндетті түрде жазылып тіркеліп алыңыздар. Күнделікті қызықты нәрселерді сол жақта салып отырамын достар. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.